Ал Ахметжан Есімов астаналық кәсіпкерлердің өтінішін орындай алмады. Бүгін халықаралық көрме өкілдері экспоны күн суытып, қар түскенге дейін соза алмайтындарын айтты. Айта кетейік, отандық компаниялар экспо-дан бұрын соңды болмаған табыс тауып көрмені қарашайына дейін созуды сұраған еді. Тіпті елордадағы мейрамханалар мен қонақ үй қожайындары, туристік компания иелері бұл өтініштерін үндеу ретінде жазып, экспо 2017 ұлттық компаниясының басшысы Ахметжан Есімовтің атына жолдаған. Алайда бүгін көрме өкілдері пайда тауып жатқан кәсіпкерлердің өтінішін орындай алмаймыз деді. Біріншіден, халықаралық көрме бюросының ережесін бұзуға болмайды. Екіншіден, шетелдік қатысушылар үшін бұл артық шығын, әрі олардың уақыты жоқ көрінеді. Біздің шешім бойынша, халықаралық көрме бюросының регламенті бойынша, мамандырылған көрме 3 ай жалғасады. Біз осы тәртіп бойынша жұмыс істейміз. Бұл астаналық кәсіпкерлердің өтінішін орындай алмауымыздың ең бірінші себебі.